Біз шетелдейміз, сонша ақша шығарып, шетелге барып саяхаттаймыз. Ал енді біздің Қазақстанда осындай тамаша жерлер, еш табиғат бұзылмаған, таза ауа, таза демалыс орындары өте көп. Ал енді далада сіздің табиғи өзіңіздің музыкалық қабілетіңіз, жан дүниеңізде жатқан бір жасырын тылсым күштер тербеліс арқылы осындай жерлерде туады. Сол үшін мынандай жерде ән жазу, мынандай жерде өлең жазу қаламен салыстыруға келмейді, өте оңай әрі жеңіл болады. Мықты композиторлар, мықты мықты музыканттар, мықты мықты ақындар, ғалымдар осындай жерлерде жүрек тебіренісі арқылы небір адамзатқа ой салатын парасатты ақылдарды айтқан, жүрек түкпірінде жатқан нәрселерді қозғап алып шығады.